Assalamu alaikum. Эксперт байкелер. Жақсыларбы? Оны bir байқап қойбайсыздар бу. Короче, Kia K5 18 там 17 16 акулим ордада. Мұны байқасаңыздар. Подрамник мотордуку. Кузовқа бекиген жері, мына жері. Ештеке қалған жерім жоқ. Takıldaydı. Рычаг. Так ойлосам. Более-менее да рабочий. Ешқандай люфт жоқ. Мұны жақсылап қарап алсаңыздар. Жақсылап көрініп отыр. Мұндай болуш керек пе я? Көрдіңіздер да? Фокусмен. Мен көтерім. Мен қандай болдым. Мұнда алып. Дөңгетіп сол пақырынды домкратпен өйлі көтеріп. Рычаг стабилизаторы да қой. Шоңғар отқым да. Мен полный ылдый жақта тұрады. Мен мұны көтеріп. Видеоны монтамасыр. Так. Қайра орнына қойдық. Техника безопасность деді. Артта кірпіш тұрады. Мұны байқасаңыз да. Шынай болуш керек пе? Не болуш керек пе? Ешқандай апыру жоқ. Жайда апаратқаны андай неровный жолдан так деп үнчеп отыр да. Калтырып кетти дечи бир. Комментарийге советиңер.